الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله келіп жатқан басына ескерткіш қойып зират қылып жатқандарына бұған өте дұрыс нәрсе деп есептейміз. Кейбір тастаныстарымызға алтын нұрдан отанырасың алашыңның ұлы даласы ұрпағына еткен аманат қазағыңның ұлы баласы қамыл лайлап сүрініп қылышын қанын төккен қыз бен ұл үшін тапасы бара тасқа жазылған ұмытылмас бабам ұлысы ертеп мінген асыл пырағын. Өткенде Ақтөбеден арнайы мына Нұрлан ағам екеуміз шықтық. Рұқсат сұраймыз деп шыққанымызда оны Нұрлан ағам айтты, рұқсат сұрағанымызды. Салып отырып Алтайға келдік. Әкіміне соқтық. Сосын беделді кісілер ақсақалдарға соқтық. Сосын Қалампыр деген отырған апайымыздың үйіне барып, бізді қарсы алып, бізді қонақ қылды. Сонда апа сізге қандай сұрақ қойдық біз? Қоршылардың жері, біз жерін сұраған жоқпыз. Бірсағырдың қауымы, мына Бірсағырда тұрған қауым. Кімдікі дегенде, апам, сол сөзіңізді қайталап берсеңіз, болды сол. Қоршылардың жері деді. Қоршылардікі деді. Енді ол 100% емес, жаңағы айтқан тағы. Енді ол апайды да түсінуге болады, ол статистикамен айтып тұр. Сондықтан да бәріміз келістік, көрдік. Апа, көп рахмет. Енді апаларымызды айта берейік. Апа демекші, осы жерде, осы мына қойып отқан ескерткішімізге, мына адам баспаған ізді салдырған, ескерткішті қойдырған, бүкіл қаражатын өзі, прям плот, не дейді ғой жаңағы, шуруп гайкісіне дейін ешқандай ешкімге мойын бұрмаған апамыз бар. Осы ненің көтермелеуші апамыз. Демеуші. Енді, сол апамды мен бүкіл қоршылар бәрі біледі, бірақ сыртынан біледі. Көбісі. Енді сол апамды, апа, Клара апай, келіңізші. Апай, келіңіз. Біреуге қарындас, біреуге апай. Біздің апамыз, осы кісі, осы Бірсағырды, бұл Бірсағыр апамызға дейін қозғалған әңгіме. Жаңа айтып отқан 6 жігіт болып келдік деп тұрып қой. Соның бастаған аузынан шыққаны Нұрлан аға, аузынан шыққаны Аманғали аға, біздер қол шапалақтау ғой, иә деп.
үлкен кісілер айтса, сол қоштаймыз. Иә дедік. Осы араға белгі қою керек деген әңгіме қозғалды. Периодталғаннан кейін, Нұрлан аға, периодталғаннан кейін. Сосын, енді не істейміз? Аманғали аға бізден гөрі скоростной екен, газды басты ма білмеймін, Қылар апамыз тауып алды. Қылар апамыз тауып алып түсіндірді. Апам, оказывается, өзі былтыр осы жолмен келіп адасып, Тоқалсайға өтіп кеткен екен, былай өтіп кеткен, былай өтіп кеткен. Осы бір сағырды көре алмаған, сол арман болмасын деп, мен осы бір сағырға мен тасты қояйын, істейтін адам болса деп. Сол апамыз міне осы кісі. Ал танысып қойыңдар, Клара деген апамыз. Бастан аяқ осы мұнараға мен қазір қаражаттың қанша кеткенін айтып бере аламын. Есебін мен чатта да айттым, апайға да берем дедім. Бүкіл керек болса халыққа да берем дедім чатты. Осы тұрғанда бүгінгі таңға дейін мына ескерткіштің құны 2 миллион 200 болды. Міне осы 2 миллион 200-ге кетті. Енді Құдай қаласа, амандық болса, ашамыз, көреміз, оқимыз, тағы Құран оқимыз. Содан кейін тойхана деген мейрамхана бар ауылымызда. Соған барғаннан кейін сол отыратын, ас беретін тойхананы көтеріп отқан Клара апамыздың інісі Алдаш бауырымыз. Алдаш бауырымыздың Болат ініміз қайтты, марқұм иманды болсын. Соның балдары міне осы жерде қашықта емес. Келші кім? Осы екі жігіт келіңдер. Осы апамыздың бауырлары. Алдаш ағамыз өзі жұмыста. Ол енді үлкен бастық болғасын шыға алмайды былай-былай. Өздерің білесіңдер, әрқайсысының бастықсыңдар ғой. Мына екі кісі міне тойхананы көтеріп отыр. Бүкіл қой, мына қан шығарып отқан қой, тойхана бәрін осы екі кісі көтеріп отыр. Біздікі, менікі емес, бәріміздікі қолпаштап осы кісілердің, демеушілердің арқасында осы араға жиналып отыр. Ал осы. Рахмет. Ана жазуда өлеңді жазған Бекболат ағамыз, мен ұмытып кеттім. Бекболат ағамыз. Қайда Бекболат? Сәлем Бекболат ағамыз. Ағам больницадамын деп мен ағайға айтқанмын. Ағам қойды, аға бермейді. Өмірбай ағамның інісі. Өмірбай ағам. Ауырып больницадан шыға алмай қалдым деді. Әдейі хабарласып еді. Алып кетейін сіз деп. Ауырып больницадан шыға алмай қалдым. Ал сәлем айтыңдар барлығына ортақ дұға сәлем кешегі жібергені, таңертеңге жіберген сол өзінің. Мен айтқаннан кейін шығып, амал жоқ шығып тұрмын бәрі інімде. Ал дұғай сәлем айтып жатыр бәріңіз. Бола ма? Ассалаумағалейкум, бауырларым. Мен бір не айтып кетейін. Арманым орындалды. Оны орындап отқан біреуге апа, біреуге қарындас. Қолына алып қолсат беріңіздер. Оны қолдаған мынаны іс жүзінде мына ініміз. Рахмет. Рахмет сізге. Жеңіл машинасымен нешеді 15-20 репқа келіп осының бәрін салып, бүкіл еңбек осы қысыңқы мен тек ақша беру. Екеуміздің де еңбек зор айтатын ештеңе жоқ. Енді күн болса мынау ыстық Тастөбеде тұр. Бүгінгі уәде прогноздың уәдесі бойынша 42 деп тұр. Ал енді басымызға күн кетпей тұрғанда ашылу салтанатын бастайық. Енді бір лентін екі қайшымен қиямыз. Мен әкім мұнарда мырза Алтайдың әкімі Асқар. Ол Асқар атсалысты. Осы арадан жерді сұрағанда, баке, өзің білесің, басыңнан өтті, былай болады деп, осы жердің инструкциясын бәрін түсіндірді. Оны да білеміз. Заңды екеуміз қарадық, оқыдық, рұқсатын алды, ауданға айтты. Мұнарда Жданов па бір ауыл бар ғой, Сағынбайға. Сояқтың әкімі бар екен, бұл жер сол жерге қарайды екен. Көлтауанға звондап Сүлеймен деген аға екен. Ол сіздерге не шығар, аға екен. Иә, сол кісі рұқсатын берді. Ешқандай шектеу жоқ. Тек өзінің несінен аспаңыздар деп, 2.40-тан аспау керек. Сосын отырған биіктен 10 метрден шықпау керек. Сондай инструкциясын, правиласын айтты. Сол бойынша жұмыс жасадық. Енді ұзын сөздің қысқасы, сол Асқарға еңбек сіңді ғой деп, основной документ білеміз ғой бәрімізді. Сол Асқарға қидырам ба деген Ырысқұл Ожырай өзі әкім. Ол мен ол кісі жинасқа кетіп қалыпты. Иә. Енді Бейсенбай ағай, өзіңіз келіңіз. Иә. Бір жағына ұстайсыз. Жолдыбай ағам тұрғасын. Екіншісі Жолдыбай ағай қайда? Жолдыбай ағай. А? Асқардың ағасы. Әкесі. Жүре аласыз ба?
Енді. Так, рұқсат береміз ғой да? Аспаз. Аталарымыздың жатқан разылығы үшін. Бекболат ағамыздың жазғаны, төрт шумақ жол. Бекболат ағамыздың жазуы. Қарап танысып оқуларыңызға болады. Кіруге рұқсат, ішке кіре беріңіздер. Қазақ салтыңды сапа қаратпа халқыңды жатқа қолымды көтеріп көкке жалбарым жауармы қазақ ертеңің болсын деп жақтым таңдарың болсын деп алдым тәңірден тілейміз мәңгі қолдай бер алаштың халқым Бүгін сәтті күн қош атаның және ұрпақтарының шейіт болып кеткен аруағы риза болсын деп бас қосылады. Заңнан болсын қуаныштарымыз, бақтарымыз. Енді дастарханды бастап кетейік. Жаңа кім молдамызға құран оқытайық, рұқсат берсеңіздер. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد
айтқан бекмасовтар араларымызда үлкен ақсақалдар бар, бірақ дегенмен апамызға себепші болған осы апамызға осы көтерген бір сағаттың жаңағы ескерткішін бәрін осы тойхананы көтерген мына апамыздың бауырларының балалары, өзінің бауырлары осы апамызға бір тілек берсем, рұқсат берсеңіздер. Сосын ақсақалдан бастаймыз. Ал құрметті бауырлар, құрметті қошаққан ұрпақтары, құрметті қонақтар, келіп отырған бәрімізге де бүгін такой деп айта берейін, үндемей, көп айдемей, бәріміздің аңсаған осы ата-бабаның жеріне белгі қойып, одан кейін соған бүгін қолымыз жетіп жатыр, өте қуаныштымын. Енді сол өңірлердің айта отырған шығар, бәріне сол содан ескерткіш бәрімізге құтты болсын, денсаулықтарымыз зор болсын, отбасыларымыз аман болсын. Сосын осы жерде айтып кететін жай, мына алдында білесіңдер ғой, күн ыссы болып, не болып, соның бәріне қарамай, мына бекарыс күніме рахмет айтқым келеді. Мен жаңағы қаражатын бергенмен де ол үйде отырдым, көлеңкеде. Бұл кісі жаңағы сосын Нұрлан осы жерде айтып отыр. Аманғали ағай ең бірінші мына күндер осы алтадан маған звондағанда бекарыс, сосын Аманғали, Нұрлан білеміз, сол кісілер барған. Бірінші осылар бастап мына бір сағатқа барып, сол аталға қоныстаған деп, соның бәрін жаңағы тауып қайтып келгенде маған бірінші Нұрлан звондап негізінде. Осылай алдынан мойындаймын, қателік болып, бағу керек еді алдынан деп. Бәріміз сол жалғыз біздер емес қой, бәріміздің да ойымызға бәріміз баруымыз керек еді. Жалғыз Нұрлан емес, осы жерде ұрпақтарға үлгі, қазір мына бүгінде жаңа машинада айтқан естіп жатыр бекарыстан, 8 май қошым күні деп айтыпты. Естіңдер ме оны? Сол енді біліп қойыңдар онда, 8 май ол қошымның күні. Сондықтан айтусыз, ештеме ескертусіз, мына қойған ескерткіш, біздің ата-бабаның нелеріне, жеріне, қолына барып, бәріміз басымыз қосып, сағыз бойына, жаңағы соның суына, хотя бы қолымызды шайып, бетімізді шайып деген сияқты сол жерге жиналамыз дейді. Жыл сайын сол жерге кетеміз жаңағы. Бәріміз келеміз, сол жерге бағыштаймыз, Құранды, ата-бабаны құрметтейміз. Ол өйтіп, сол бүгін ата-бабаларымыз бүгін қанша ғасыр ескерткен, ешқайсымызға барған жоқ, сол оны ойлаймыз. Олар да бүгін бір-ағына жатқан шығар. Сол ата-бабалар тек сіздерді қолдар, желеп жүре берсін. Әрқашанда бәріміздің жолдарымыз болсын. Ал особо осы жерде осы ескерткіш қойғанға Нұрланға рахмет, Аманғали ағайға рахмет, особо благодарность ол бекарысқа. Молодец, бүкіл шаруасын тастап, үйінде стройка жүріп жатыр. Ол ешнесіне қарамай, обещание берді, басынан аяғына дейін жүремін деп, соған жүрді. Тек бекарыс неден жаңа рахмет адамнан айтты, Аллах'tan айтты. Әрқашанда жолы болсын, денсаулығыңыз болсын. Осы бауырымыздың ұйымдастыруымен 8 мамырда Алтын Ордада жиналдық, сонда бір-екі ағаларымыз айтқан. Енді осылай әр 8 мамырда жиналып тұрайық деп. Соның есімде қалып айтып отқаным ғой. Біразын білесіздер. Ал енді рұқсат етсеңіздер, арамызда Қасым ағай үлкен ақсақалымызға сөз берейік. Аға отырайық микрофон. Құрметті меймандар, енді бүгін бәріңіздер біліп отырсыңдар, ата-бабамыздың басына құлпытас қойып, сол құлпытастың қою ашылу салтанатына бәріміз басымызды қосып барғанымызға өте қуаныштымын. Осыншама
қызда болсаң орысшылардың жаңағы демеуші бол, осындай атамыздың әруағына топтас қойғаныңа Алла Тағала қолаяғы дерт бермесін айналайын. Мына бала шағаңа қызығын көріп, әрқадайда осы арамызда жүре беріңдер. Ал бауырлар, бәрінде осы дендерің сау, бастарың аман, әрқашанда бала шағаларыңның, ата бабаларыңның демеуіменен ұрын-бұтақтарың көбейе берсін. Қоршылар, бұлалар, інілер, ағайындар, енді менің атыма есімде енді қыз баланың жолы үлкен дейді. Кларадан бастайын, қарындасымнан көп рахмет. Клара қарындасым, сізге тек бала шағалардың қызығын көріп, үйіңізде тек қана қуаныш той болсын. Осы мана манадан бері сақтардың бойына ескерткіш қойған сіз енді өз қаражатыңменен сол үшін үлкен рахмет айтамын. Қазір шыққанда машина өзім ойлап отырмын, өте жақсы. Ақыл беріп, барлық жағынан қарап біздің официялық позициялар Байғайын ауданының 90 Байғайын ауданының ақынданушылар антологиясы шығарды. Енді қазір басқаға туғанды өзім дегенде шәкірттің айтатын өлеңім. Соның басын алып, тақырып соған үлкен Байғайын Ұзағынан болсын. Көп рахмет айтамыз. Еңбек еткен жігіттерге, Бекерге, Аманғалиға, тағы да жігіттерімізге. Мен осы шат ашып, әсеттің бауырды біле қайғыдағы Маралбай екеуі сол алғашқы. Мен ашып, шат ашып, сол тіркелгенде, бір күнде тіркелгенде 107 тіркел тағдады бізде өзі. Қаланың бастауымен осы бір сағатқа ата-баба жолда қорғанған ескерткіш тақта қойып берілді. Бұл үлкеніз құтты болсын басымызға. Мың тағы рахмет айналайын. Қолаяғына келіп бермесін. Мына бала шағаны көңілін қызығын көріп, жағынан болсын. Мына іс-басты осы іс-шараның басында жүрген жігіттерге қорғалып отырған баршаңызға рахмет айтамын. Ата жұртымызды танытып жатқан қарындасыма көп алғысым шексіз, айналайын. Кларадан айналайын, рахмет саған. Мына біздің ішімізде білмейтіндеріміз көп қой енді. Адам баласы болатын, пенде болатын, адам баласы болатын, білмейтіндеріміз көп. Бірақ енді соның ішінде біздің ата жұртымыз сағыздың бойын жайлаған, қаралар сиыр байлаған Ожырай деген електегі. Ожырайдың ері осы сағыздың бойы. Мен манада көңілімді білдіріп ренжіп айтқанмын. Әуелде біздің ата жұртымыз осы сағыздың бойы. Сағыздың бойы. Енді әуелде адасты, бірақ енді бауырларымның көңіліне дақ келмесін деп, сен мұны яғынан қол қойсап, кеткеніне көп рахмет айтам айналайын. Беттеріне таңба баспасын, беттеріне алмасын деп осындай рух бергеніне сен мен шексіз алғысым айналайын. Ал енді бауырларыма бәріне де рахмет айтамын. Ата жұртта кім қаяқта екенін енді білдіңдер. Ата жұрттың өздерінің қай жұртта, қай жерде өскендеріңді білдіңдер. Сендердің барлығын жан-жақтан шыққанмен, бірақ ата жұрттарың сендердің осы сағыздың бойы. Білдіңдер оғанда. Ал енді барлығына үйлеріне қуаныш той тілеймін, жеңдеріне саулық тілеймін, бастарына амандық тілеймін, үйлерінде той болсын. Қош бауырларым, бүгінгі аталарына беріп жатқан астан, бүгінгі бастап жатқан тойларым баршаңызға құтты болсын деп айтқым келеді. Қош бауырларым, енді сендердің дүрілгілерін бұл басталды деп есептеймін. 12-ші тамыз, 13-ші тамыз жаңа құлдықтар болады деп айтсыздар. Аманшылық болса оған да санаулы күндерге дейін жетеміз. Бірақ сіздердің тойларыңыз деп бүгін басталды. Ал тойларың құтты болсын.
Енді жақсы жандармен жолығатырмыз, жақсы адамдармен жүздесіп жатырмыз, жақсы пікірлерді тыңдаватырмыз, әйелдер тілектер айтып жатыр, соның барлығын Алла қабыл етсін. Не дейміз енді? Бүгін Құлғалар келісінде неше азаматтар келіп көптегендермен жүздесіп жатырмын. Соның ішінде бірімізді танып, бірімізді танымаймын дегенмен танысып отырмыз. Бір-біріміз көрген таныс дейді. Бөтен жоқ, бүкіл отырғандарда қайдасың. Сен менің бөтен жоқ. Бәріміз бір адам барасымыз. Мен күнде ойларсыздар, мен Алтайға ауылым, жаңа сіздер барған жерде 10 километр жерде үлкен бір Алтай сапқоз деген сапқоз бұл. Сол сапқоздың Алтай ауылы деп аталады. Баяғы совет үкіметі мен ол жерге табаны жаңа дегенде азаматтар бар, қандай жерге бардық, кімнің жеріне бардық, түсінбей отырған азаматтарға сондықтан мен сізді қысқаша баян етейін. Жалпы енді бұда көргендер қарай қазақтың көшкенін айтпай-ақ қояйын, қазақтың тарихын зерттелмей жатыр ғой. Енді одан бері мана өздеріңіз айтқан сол Байсардан бастайды. Байсардан бастасам, совет үкіметі шықты, бүкіл бай, би, манат дегендердің барлығы жол, кәмбескелеп, олардың атағынан жердің бәрі құрылды. Қазір халқын санасыздандырып, надандыққа қарай итеріп, өздері ата тегін білмейтін болып, жеті атасын танымайтын болып, шоғындырып әрден бөлді. Оны бәрі білесіздер. Сонда сол жерде Жаңатайға деген ауыл бар. Сол Жаңатайға деген ауылдың бұрынғы атауы Байсар ауылы. Совет үкіметі келген уақытта ауылдың атағы өзгеріп Жаңатайдың ішінде. Ал енді мұның атауы әлі күнге шейін Байсар құм, Байсар сай, Байсар өзен болып әлі аталады. Сонда қарап отырсақ, бүкіл қазақтың мәңгіліктері солағай саясат мінекей. Бірнеше ғасырдан кейін, бірнеше жылдардан кейін біздер өзіміздің түбімізді, шыққан тегімізді білмейді ұмытып жатырмыз. Ал бұл жерге шейін кейбір азамат інілер өздері өкілейді, біз қайда жүрміз? Біз неге білмегенбіз? Сендер кінәлі емессіңдер. Сендер кінәлі емессіңдер. Өйткені себебі қазақтың басынан не өтпеді? Ойлап қараңыздар. Тіпті ар жағынан бәрі айтпаған уақытта Ақмоладан үйретсін, бүкіл Москваны бөлмейді, бүкіл Орыстардан ауыл бөледі. Бүкіл Европаға шейін атпен барған Ақмоладан хандардың бәрі құрды. Соның құрамындағы халықтардың бәрі жаңа қағанды сөйлейді. Ал енді білесіздер мәселе. 1382 жылы Москваны өртеген кім? Кім Москваны өртеген? Бұл Украина Путин соғысқа шығарғанда Украинаның жанына қандай Украинаның жері, қандай дамыған шаруашылығы, дамыған қандай өнеркәсіп бар. Ойпырмай Путин құрықтау жер. Ойпен себебі ол шаруашылық дамығандарға ол маған жақын болатын себебі мен әкем қан кешіп Украина үшін тоқсан. Украинаға қарсы болмай үшін, қарсы жер үшін жарақат алды. Белорусияның жері үшін тоқсан. Сонда мен не дедім дейміз? Украинаға жанға шығамыз. Әй, менің атан тоқтан соған біреу шығып, Путин отырған жерін өлтіріп жіберсе, Украина бөлмесі өткізді. Сонда тоқтан істеген. Украина біздің ағайламыз, Ақмоладан хан. Қане, оның бер жағында талай жылдар өтті. Орыста Иван Грозный бастаған біздің қазақтардың барлығын жаңағы Ақмоладан тапап, жоқын, жойылды. Солай жасады. Манадан бері жақсы дұға тілектер айтып алдық. Алла қабыл етсін. Енді жағы
жақсылығына бейнеленсін. Бірақ жағымыздан өтірік мақтама дейді ғой. Мен өзім өтірік мақтауға көп жаңағы не адам емес, бірақ жақсы мақтайтын адамдар болып тұр. Рұқсат етсеңіздер, мына жерде бірінші апамызға көп рахмет айтамын осы асымызға, осы қыршыдан басын құттықтауға демеушілік жасап, оны ұйымдастырған бекар сенімізге жанымыз өзгеше қаладан бір 10-15 жетте келіп жүрді осы жаққа. Ұйымдастырып келіп осы жаққа жатып, бүкіл шаруаларды ұйымдастырған бекар сенімізге рахмет. Оған қолдау көрсеткен ағаларымызға рахмет осы жердегі. Мына жерде бір ауыз сөзімді тастамай, аудандық ақсақалдар алқасының төрағасы өлкетанушы Ибраев ағамызға рахмет, осында келіп қатысып қолдау білдіргеніне. Сосын мына жерде осы Наим имам біздің аудандық мешіттің Наурызбай бауырымызға мына жерде жаңа дронмен суретке түсіріп, неге түсіріп жүрген мына Дамир баламызға рахмет айтамын. Көп рахмет барлығыңызға да. Енді алдағы уақытта енді үлкен асымыз бар, сол асымызды жақсы атқарып, амандықпен биік болып, жақсы аста кездесіп, жақсы атқарып, елге танымал болып, қауқылар мінекей қандай асқат атқарыптай, сондай неге атақта. Амандықта кездесейік, денсаулық болсын барлығына да. Осы енді не айтамыз басқа? Рахмет көп, барлығына рахмет. Әуелі Алла Мұхаммед осы адамда қабілет, екі аяқсын еселет, төрт аяқсын түгелет. Түркістанда Қожа Ахмет, Маңғыстауда Бірбекет, Нұрғожа, Баяғожа, қиық салған Шайбалы Қожа, алдарыма жәрдемет, қарнын тоғыт, уайымын жоғыт. Алқым берекетін берсін, екі дүнияң абырайын берсін. Әрқашанда жолдарың болсын. Осы мұна ата бабамызға беріп атқан садақаларымыз қабыл болсын. Ұрпақтарың өсіп өніп, көбейе беріңдер, қабыл болсын деймін. Кәпімді. Рахмет. Иығыма жабайын, қоршы ұрпақтары көбейе берсін деп жаңа тілек айтам. Басқа ешқандай тілегім жоқ, осы тек өмірдің қызығы мен сәні осы. Мына көріп тұрған